Эфирда Дагыстан радиосы. Амансыңыз ба, үйіңізге яхшылык аяулы радио тыңдаушылар. Бүгін 25 ноябрь, сәлі күн, заман 11 сәт 25 дакыйка. Соңғы хабарларды береміз. Россия Федерациясының финансы министрі Антон Силуанов аз қаналатланған әйелдер үшін социалық яқтан төлеулерге түрленісір кіргізбеге керегі ақында өз ойын білдіреді. Оның ақында ол Россия Федерациясының правительствосындағы финансық академияның форумында айтып озған. Силуановтың ашқыландыруына көре, әлігі вақыт бай да, ярлы да бір кепте социалық төлеумен пайдаланады. Соның үшін бұяқтан түрленістер кіргізді бек керек, ем социалық төлеулер тек аз қанағатланғаларға берілмеге тиісілі. Өзінің сөзін бардыра келе Антон Силуанов, соңғы ярым ел ішінде нефтің бағасы 30%-ке төмен түскен, ем соның үшін правительствоға бюджетті қаржыларды азайту ақында ойлау керек деген. Сонымен біргесінде министрдің ашқыландыру бойынша Россияға ұзақ болжал ішінде оңайсыз әлдерді яшамаға да түсейі. Үкімет Думадың аграрлық сұрауы бойынша комитет председателінің орынбасары Надежда Школкина, федералық антимонополь службасының етекшісі Игорь Артемьевқа социалық белгісі болған тамақ азықтың бағасын тергемеге деп тілек салған. Оның айтуына көре, Россия Федерациясының Үкімет Думасына тамақ азық продуктларына, соның ішінде ұнның, макарон затларының, басқалай крупаларының бағасы бірден өскені ақында гражданлардан білдіру түседі. Сонымен біргесіне Россия Федерациясының Абылхазяйсы Министерствосына білдіреді аған кепте, ноябрь айының 20-сына асықтың оңысы 62,2 миллион тоннаға етіп тоқтаған. Ол зат өткен елдің солық заманымен теңдестіргенде 14,5%-ке, дөгі 10%-ке артық болдырылған. Сіз соңғы хабарларды тыңлайсыз. Таңла 26 ноябрьде Кумтаркала районының Коркмаскала ауылындағы Каспийстың сесе заводында Дағыстан Республикасының басы Рамазан Абдулатиповпан тура эфир өткөрүлөйүк. Эфирдің рамкасында Рамазан Абдулатипов Дағыстан Республикасының басының айырым сайтына интернет бойынша түскен сұрауларға жауабын беріп тұрайы. Оннан басқалай болып, республикамыздың басына сұрауларды тура эфирдің телефоны бойынша бермеге болайы. 8-966-769-05-41. Сосы программа Дағыстан ГТРК-сының, Россия 24, М Дағыстан РГВК-сының каналларында көрсетілуіне ие. Айтып озайық. Республикамыздың басы Рамазан Абдулатипов промышленниклердің ем еплеушілердің бірінші республикалық форумында шығып сөйлеп, юқ арада Дағыстан Республикасының атқазанған еплеушісі деген яңыз сыйлы ат көрсетілінегі ақымда айтып озған. Сосы атты кімге болса соға бермеге ярамайды. Оға тармақты өстіру үшін еллап кәр шеккен адемлер тиісті етілмеге кереклер деген. Сонымен байланысты болып, орта ем кішке бизнесінің құлықшыларының Республикалық профсоюз комитетінің етекшісі Руслан Магомедов өзінің ойымен бөлсе келе бұлай деген. Біздің регионда көплеген түрлі жоғары атлар бар. Айтылған тармақта 100 мыңнан артық адемдер әрекет етеділер. Ем олар сосында жоғары атты қазаны үшін бар болған күшлерін ем солыпларын салып әрекет етпеге керекілер. Каспийск қаласында республикамыздың жоғары ем орта білім берет аған ошақларының вәкілдерінің ортақшылық етуімен сапатлы муниципалитет деп аталған яслар форумы болып өтті. Оны Дағыстан Республикасының яслар істері бойынша министерствосы, ем Каспийсктің яслар орталығы ұйғынлаған. Форумның ісінде Дағыстан Республикасының яслар істері бойынша министрі Заур Курбанов, Каспийск қаласы деген қала округының администрация басы Хури Персаидова, администрация басының орынбасары Людмила Левицкая, министерстводың студентлер ем яс қиыншылар істері бойынша бөлік начальнигі Магомед Хатипов,
Каладын маданият ем ясар политика эстері бойынша управление начальнигі Пайзарат Абачараева ем өзгілер ортақшылық етті. Форумның ортақшылары алдында Каспийстың ястар бойынша көп функциялы орталығының директоры Шамиль Чупанов шығып сөйлеп, сосы өзгөрістің қайды үйко мәнесі барлығы ақында айта келе, бұ ейіліс Каспийстың келектегісі үшін өткөрілі тағанында тоқталды. Ем ол өзінің сөзінде, оның әрбір ортақшысы қалады бәрі яқылы оңайлы ем ярасықлы етегіне сенім салды. Онан соң шығып сөйлеген елдасылар басқа муниципалитетлерде де өзілердің ястары үшін сондай форумлар өткірегі ақында айттылар. Өзгөрістің соңында оның ортақшылары жүреге тергеуге деп оңайлы проектлерін көрсеттілер. Спорт. Самбадың Саулай Россиялық Федерациясының сайтынан білдіре таған кепте, бұйылдың 20 ноябрінен алып, 25 ноябріне дейін Япониядың Нарита қаласында өткөрілген соғысық самба бойынша дүниядың чемпионатында Дағыстаншы Султан Алиев алтын медальге тиісі болған. Ол шеккісі 90 килограммға дейінгі категорияда күресін бардыра келе алдышы орынға шыққан. Чемпионаттың тамамында Дағыстаншы Алиев, Себастьян Лебебеді енген. Бұ дүниядың чемпионы Султан Алиевтің үшінші кере еңуі болады. Бәрісі дүниядың чемпионатында 82 елдерден болып, 550 спортсмен қатынасқан. Россияншылар орта командалық есапта еңушілер болып, 11 алтын, 7 күміс, 1 ез медальдерді қазанғанылар. Ауа әллері қалай болайық екен? Дағыстанның гидромет орталығы білдіре таған кепте бүгін ауа бұлытлы. Күндіз ауадың жылылығы 6 градус, кеште 5 градус жылылыққа етіп барайық. Ел асылында алды күнтуардан еседі, ем оның күшілігі секундада 6 метрге етпеге амалы. Дымқылық 82% болып сақыланады. Күн көзінің туы 6 саат 53 дақиқада, ем оның оңуы 16 саат 20 дақиқада болая. Күннің ұзылығы 9 саат 27 дақиқаға етпеге амалы. Теңіздің суының елілігі 6 градус. Біз соңғы хабарларды бердік. Оныман сізді таныс еткен Зафира Магомедова.